Ассаламу алейкум. Эфирде түнгі жаңалықтар топтамасы, студияда мен Мирлан Алтынбек. 15 жастағы мектеп оқушысы Фариза Бекбаева із-түзсіз жоғалып кетті. Ол 15 сәуір күні сағат 15:50-де үйінен шығып кеткен. Бүгінгі дейін бір хабары болмағандықтан ата-анасы құқық қорғаушылардан көмек сұрады. Қазір ішкі істер департаментінің барлық қызметкері іздестіру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Жоғалған жасөспірімнің дене бітімі орташа келген, бойы 160-165 сантиметр, шашы қара, ұзын, қыр мұрынды, беті сопақша келген. Үстінде қара түсті водолазка, сұр түсті шолақ жеңді күртесі, көк түсті джинсы, сондай-ақ сұр түсті спорттық аяқ киімі болған. Жас өспірімнің жоғалғанына 2 күн болғанмен құқық қорғаушылар сақтық шараларын жүргізіп, алдын ала іздеуге кірісті. Туыстары жан жаққа хабар беріп, Фариза Әлімжанқызының үйіне қайтып оралады деген үмітпен күтіп отыр. Көрген білген адам болса, ішкі істер департаментінің кезекші бөліміне хабарласа алады. Байланыс телефондары 102-51-38-37-52-05-14. Ақтөбеліктер су тасқынынан зардап шеккен қарағандылықтарға ақшалай заттай көмек беріп жатыр. Бүгін Қызыл Ай қоғамының облыстық филиалы 200 мың теңге жинап банктен есеп шотты ашты. Енді адамдардың тағдырына бейжай қарамайтын кез келген ақтөбелік банктен ашылған есеп шотқа қаржы аударып, азық түлік гигиеналық заттарды жібере алады. Біріншіден біз бүгін 200 мың теңге ақша аудардық. Онан бөтен мына осы Қарағандыға жиналып отқан заттар егер жүретін болса, соның көліктеріне біз көмек берейін деп отырмыз. Яғни айтқанда, транспортный расход дейді ғой. Соны біз көтереміз. Онан бөтен енді мынау халық тұрғындарына айтатыным, әрине қазір енді көбіне киімнен гөрі қазір мен айтар едім, ақшалай керек. Көмекке зәру адамдарға қол ұшын созамын дейтін ақтөбеліктер болса, экранда көрсетілген есеп шотқа қаржы аударалады. Қызыл Ай қоғамның облыстық филиалы барлық жиналған қаржыны есептеп, мекемелер мен жеке адамдарға кез келген уақытта есеп беруге әзір. Хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Мемлекеттік қызметкерлер арасында сыбайлас жемқорлық пен басқа да құқық бұзушылықтар болмауы тиіс. Бұл туралы бүгін Ақтөбе қалалық тұтынушылардың құқықтарын қорғау басқармасында өткен дөңгелек үстел басында айтылды. Жиынның мақсаты мемлекеттік қызметкерлер арасында сыбайлас жемқорлықтың алдын алу. Дөңгелек үстелге Нұр Отан партиясының өкілдері, мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментінің мамандары қатысты. Шараның мақсаты басқарма мамандарының арасында жемқорлықтың алдын алу, құқықтық кеңес беру. Мемлекеттік қызметке келген әр адам заң алдында кіршіксіз таза болу керек дейді мамандар. Мемлекеттік қызмет соцпакет ал. Пәтер алуға көшіреткен тұр. Премия ал, надбавка ал. Қызмет бабында өз. Тек жемқорлыққа барма болды. Көп нәрсе өкімет сұрап отырған жоқ. Өткен жылы сыбайлас жемқорлыққа жол берген 32 мемлекеттік қызметкердің ісі сотта қаралды. Олардың 4-теуі балабақша бухгалтері мен 4-теуі балабақша меңгерушісі. Жауапкершілікке тартылғандардың арасында мектеп директорлары да бар. 7 құқық қорғау органдарының қызметкерлеріне пара алды деген айып тағылған. Сыбайлас жемқорлық салдарынан мемлекетке келтірілген шығын 2 миллиард 393 миллион 644 мың 37 теңге. Жанар Датқызы, Алексей Оразов, Тәулік. Ақтөбеде қалалық тіл фестивалі ашылды. Фестиваль шеңберінде 4 қалалық байқау өткізілмек. Алғашқы сайыс бүгін Алақай Қуыршақ театрында өтті. Оралхан Бөкей тіл шебері атты көркемсөз оқу шеберлерінің қалалық байқауына 16 мен 22 жас аралығындағы 20-дан астам үміткер қатысты. Дәстүрлі мемлекеттік тіл ұлт тірегі фестивалі басталып отыр. Бұл 20 мамырға шейін жалғасады. Осы фестиваль аясында 4 байқау өткізіледі, ал енді бүгінгі өткізіп жатырған, жылма-жыл өткізіп келатырған, өздеріңіз білесіздер, бірнеше жылдар қатарына мына Оралхан Бөкей атындағы көркем сөз оқу шеберлерінің байқауы, содан кейін барып тіл тұнық ойдың кәусары деген олимпиада, үш тілді меңгерген жастар арасындағы олимпиада өтеді. Бұл олимпиадада мына тілдердің олимпиадасы болды, соның енді тақырыбы өзгерген деп айтуға болады, шамалы ережелерінде өзгерістер бар. Осындай байқау өткізіледі. Содан кейін барып мынау мақсұтым тіл ұстартып өнер шашпақ деген абай оқулары байқауы болады.
Үміткерлер арасында мемлекеттік қызметкерлер, жоғары орта арнаулы оқу орындарының студенттері мен оқытушылары, жеке кәсіпорын қызметкерлері бар. Олар байқау талабы бойынша Абай, Оралхан Бөкейдің поэзиялық, прозалық, драмалық шығармаларынан үзінді оқыды. Қазылар алқасы үміткерлердің өнерін бағалау кезінде мәтін оқу шеберлігіне, дауыс ырғағына, тіл тазалығына, сахнада өз-өзін ұстауына баса назар аударды. Байқау қорытындысы бойынша жеңімпаз мен жүлдегерлер диплом бағалы сыйлықтармен марапатталды. Жеңімпаз облыстық байқауға жолдама алады. Ақтөбе медицина колледжінің ұжымы бүгін тыл ардагерлерін қонақ қылды. Еңбек майданында жүріп жеңісті жақындатуға үлес қосқан 10 қарияның кеудесіне мерейтойлық медаль тағылды. Тілші материалында. Ардагерлердің құрметіне оркестр шақырылған музыканттар сол сәуендерін орындап, қарт қонақтарға сол шақты еске салғандай болды. Әжелер ол кезде үлкені 16-дағы бой жеткен, кішісі 6 жастағы бүлдіршін болатын. Қыз деме, ұл деме, бәрі жұдырық болып жұмылып, еңбек майданында тер төкті. 41 жылы әкем соғысқа кетті. Әжем екеуміз қалдық. Әжем екеуміз қалғасын, едәуір жетіге неге келгесін. Әжеме шай қайнатып беріп, ешкіні сауып жүрдім соң. Қуанып, екеуміз. Әкем сол кеткеннен мол кетті, хабар жоқ. 16 жасында болып, мен Қазан Ресейде. Соғыс басталғанша Михайловқа ішке кірдім. 8 сағат істеген едім, соғыс басталды. Онда бір жыл полностью істедім. Енді бір жылдан соң бізді колхозға жіберді Михайлов ішке. Шөп тасыдық арбаменен, шешемізбен бұзау бақтық, сиыр бақтық. Жүмірі салдық. Жұмыста қиын ғой енді. Ақтөбе медицина колледжінің ұлы жеңіске қосқан үлесі бар. 1935 жылы ашылған оқу орны соғыс кезінде жауынгерлер емделетін госпиталь қызметін атқарған. Оқушылар медбикелікті оқып жүріп, жаралыларды емдеген. Соғыс кезінде біз осы Ақтөбе өңірінде Ленин көшесінде орналасқан ғимаратта 2 жылдық мектеп ішінде ашылып, осы соғыс, сұрапыл соғыс кездерінде біздің Ақтөбе медицина колледжінің алғашқы директоры Батура соғысқа аттанған болатын. Сонымен қатар орта буын медицина қызметкерлері жаралы болған адамдарды емдеп, соларға үлкен көмек көрсетілді. Мерекелік жиынға 15 ардагер шақырылған, 10 ғана келді. Қариялар колледждің музейінде болды. Студенттер әзірлеген концертті тамашалатты, дастарханнан дәм татты. Тыл еңбеккерлерінің әрқайсына ұлы жеңіске 70 жыл мерейтойлық медалі тапсырылды. Гүлвира Сейтянова, Жасан Жұбай, Тәулік. Осы және өзге де жаңалықтарды Рика ТВ кезе сайтынан біле аласыздар. Назар салғандарыңыз рахмет, демалыстарыңыз сәтті өтсін.